шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келінде әзілдесейік сіз менен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келіндер әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз Құрмет достар, әлемдегі ең қымбат нәрсе ол уақыт. Ал әлемдегі ең көңілді уақыт ол бізбен бірге өткізген уақыт. Қызық уақыт. Қызық таймс. Ендеше, құрмет достар, біз бастаймыз! Бізден бірге болдыңыздар, кеттіңіздер! Мұрсабек Еркебұлан! Оралғазин Марат! Саратуш Трабен! Қазақ Таймс! Біз бастаймыз! Қош еміркенсі! Біздің еліміздегі үлкен футбол клубтары бар ғой? Иә. Олар Ерке Есмахан мен Қайрат Нұртас сияқты стадион жинамайтын сияқты. Менің ойымша еліміздегі стадиондар осылардың концерттері үшін салынған сияқты. Тыңдамаған әндеріңіз бар ма? Біз сізге барамыз, Қазақ Таймс! Алматыда жоқ жоқ, Астанада маған Ержан ұнады. Несімен? Қай қимылымен? Ол өте әдемі. Сен жайлы менде бар көп сұрақ. Кетпеші қасымна сен жырақ. Қателеспе, қателеспе. Қателеспе, қателеспе. Ойымнан бір сәтке кетпейтін күндер Қонымнан еш нәрсе жетпейтін түндер Мәңгі есте, мәңгі есте Хабар арнасында қызықтаймыз бағдарламасымен бірге болыңыздар Мен сол жерде боламын, сіздерге өнерімді көрсетемін Еке! Сәлем Не сіздің фанатыңыз ғой? Рахмет Сіздің өлеңіңізді күніне жүз рет тыңдаймын ғой қайда деген өлеңіңізді Екінші шумағын айтып жібересіз ба? Мейлі таз болса да, ақша саз болса да. Арғыр айта беріңіз, арғыр, арғыр. Ер жігіттің көргі ой мен сана. Опа, мен ғой. Не шығы алдың? Сен жабысың неқта? Мен жайында айтылған өлең. Бұттайып, бұттайып жүрмейтін жерде. Мен жайында айтылған өлең. Мен жайында айтылған өлең. Мен жай. Жігіттер мына екеуін қосып, бір нормальный жігіт жасауға болмай ма? Я болмаса мен әлі іздейтін сияқтымын. Жігіттер, хабарласамыз. Жарайды ма? Бай-бай. Таңдаған тазға жолға түсінің ба? Болмай қалды, ә? Болмай қалды. Нормаль жігіттер іздеп. Десе, мен жүрген жерде жүре бермесем, мұнда ашытып конкретно. Қызық Таймс бағдарламасы жалғасуда. Құрметті достар, көп сөйлеп созбайық. Дәл қазір Қызық Таймс сахнасында еліміздің ерке қызы Ерке Есмахан! Ерке Есмахан бүгін біздің қонақ. Ерке Есмахан
дайын ерке болды ғой. Бәрекелді құрметті достар, құрметтеріңіз Ерке Есмахан. Сәлем, сәлем. Сәлем, сәлем. Енді стадион емес, ренжіме. Біздің Ерке стадиондарға үйреніп қалған. Ақтөбеде көрдік, кәдімгідей стадион болып қолдап. Аяқ киім шешіп тастап. Иә, аяқ киім шешіп тастап өлең айтып жүр. Жарайсың, Ерке. Рахмет. Қошемет, Ерке Есмахан. Менің ойымша, Ерке балам, білесің бе? Біздің еліміздегі үлкен футбол клубтары бар ғой? Иә. Олар Ерке Есмахан мен Қайрат Нұртас сияқты стадион жинамайтын сияқты. Менің ойымша, еліміздегі стадиондар осылардың концерттері үшін салынған сияқты. Қошеметтеріңіз, достар. Нағыз өнер сүйетін халықпыз ғой. Әрине. Қалайсыз? Ереке, сізді ұстаудың өзі қиын екен, құрмет достарым. Мінекей, жаңа ғана Астанадан Шымкентке ұшып баратқан жерінен әуеден, самолеттен ұстап шығарып алдық жаңа ғана. Қойшы енді, өйтіп қатты не істемей ақ қояйық. Не істемей ақ қояйық. Өйтіп сондай бір мақтау әңгімелер айтпай ақ қояйық. Еркелетейік па сен? Еркесің ғой сен. Иә. Еркелетейік. Ол болады. Кокосика, ол маған жаға. Қыдай, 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 түрінен, түрінен, түрінен. Еркесі, еркесі. Еркісінен, еркісінен. Ойбай, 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 мынау жіле кетіп қалды ғой, тәте. Мұны аяқ киімін шешіп тастап, жата салайын деді ғой, мына жерде. Айттым ғой, мен есімімді тауып қойған. Онда еркелеуді қатырамын мен. Қанеке, тағы көрейік. Қайталана ма екен? Кокосика, кокосика. Кокосиңым ба анасы? Кокосиңым. Ойыпсың ғой, жүрексің. Ей, кетіп қалған. Құрметті достар, шынымен де еркелетуге тұрарлық біздің қарындасымыз, керемет өнер иесі Ерке Есмахан. Рахмет. Қазақтың жігіттері қандай керемет, иә? Енді красавчик болып туылғанымызға кінәлі емеспіз ғой біз. Мойындау керек оны, иә, ол рас енді. Келсем. Ерке, құттықтаймыз. Кәдімгідей қазіргі таңда біздің YouTube арнасындағы ең хит клиптердің бірі. Шында да біздің жалпы Қазақстанда, Қазақстан ғана емес, бүкіл мына жақын алыс шетелді бағындырып жатқан қазақ әндерінің бірден бірі Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ, яғни қайда әні, иә? Иә. Yeah. Негізі бұл әнді қазіргі таңда тіпті басқа елдерде де айтып жүр. Иә. Yeah. Мысалы, қырғыздарда бар бұл ән. Иә, yeah, бар. Өзбектерде бар. Иә. Yeah. Yeah. Қарақалпақтарда бар. Орыстарда да бар. Орыстарда бар ма негізі? Мен осы қызықтаймыз бағдарламасында орысша нұсқасын тыңдаған болатынмын. Жарадыңдар. Тек галактика деген сөзді аударылмасыңдар, е? Галактика халықаралық сөз ғой. Галактика адама деп аударып жіберіпсіздер. Енді күшті ғой. Қазақ қызға орындаған. Ең фишка жер сол болды бірақ. Бәрекелді. Ол енді бер жағы, сондықтан бүгін бұл әңгімені әбден тарқатамыз. Ереке, жарайды. Саспаңыз. Негізінде жаңа ғана өзіңіз айтып кеттіңіз, орысшаға аудардық деп. Мінекей, бұл әннің нұсқасы қалай еді? В Алмате нет, нет, в Астане нет, нет, я ищу тебя, надеюсь на себя деп аударған болатынбыз. Қазіргі таңда Ерке, мінекей, сіз бізге шабыт бердіңіз үлкен. Yeah. Сіздің осы әніңізден кейін біз тіпті Қазақстандағы керемет хит әндердің барлығын орысшаға аударып, Ресейді бағындырмақшымыз. Оо. Керемет. Жақсы идея сияқты. Қашанғы біз біреуден әндерді ала береміз деп ойлаймын да? Иә. Неге біреудің әндерін аудара береміз? Біз өзіміздің әндерімізді аударып, одан да орыстарға барып, орыстардың рыногына тықпаймыз ба? Дұрыс емес пе? Дұрыс, дұрыс. Сол жерге барып, мен келісемін. Әуендерімізді насихаттауымыз керек, иә. Шетелдерге де шығарып көрейік біздің әндерімізді, иә. Бірақ енді орыс еліне барсақ, орысша айтуға тура келеді. Қырғыз еліне барсақ, қырғызша айтуға тура келеді өзіміздің әндерімізді. Сол қалай болады екен, е, сол орысша нұсқасы? Дәл қазір, мінекей, осы бір істі біз осы Ресейден бастамақшымыз. Дәл қазір, сіз енді бізге керемет сыншы ретінде келіп отырсыз, біз сізге өзіміздің жасаған жұмысымызды көрсетпекшіміз. Яғни, біздің қазақтың хиттарын Ресейді бағындыру үшін орысшаға аударған болатынбыз. Сіздің мақсатыңыз, біз сізге ұсынған әндерді табу, яғни қазақша нұсқасын. Келістік пе? Өзіміздің әнімізді өзіміз танымай қалмайық деген. Yeah. Yeah. Ниетпен алдын ала дайындалайық, иә? Ну, не деген ақылдығысың? Молодец. Тепоте-поте, кокоси, коте, мони, коси, коси, поте. Ендеше, шабақтарыңызбен біз бастаймыз. Шыдамай деген, иә? Шыдамай деген. Еркелікке шыдамай деген. Тез-тез бағдарламаны өткізейікші. Куте-поте, коси. Кеттік, жалғастырайық. Сонымен кеттік, алғашқы ән. Не прощаешь ты, почему, почему, почему мою вину?
Не прощаешь ты меня. Не прощаешь, почему, чему, чему. Кешірмейсің сен неге, неге, неге. Я легенда көре. Кешірмейсің сен неге, неге, неге. Дана Кентай. Дана Кентай, жалғастырамыз. Эй, красавица, как дела? Заинтересовала ты меня с легкостью. Теперь не отпущу я тебя. Эй, карандас. Эй, сестренка, деген жоқ. Эй, красавица, как дела? Сулуғыз қалың қалай, сенделінің қана. Тыңдап көрейік онда қазір. Бұл негізі. Сулуғыз қалың қалай. Бұл негізі ана қарбыз сияқты ғанды жанның. Транзитпен Өзбекстаннан через Қазақстан бірден Ресейге кетіп баратқан ән ғой. Жалғастырайық келесі. На берегу чу, я тебя ищу. Шудың бойында сені іздедім. Тыңдап көрейік. Шудың бойында сені іздедім. Бәрі ойымда. Керемет, керемет. Қолдап отырайық. Кеттік әрмен қарай. Чувства мои почему не забрал? Ты все надежды у меня украл. Сезімімді. Сезімімді менің ала кетпедің. На-на-на-на-на. Кәнтің да көрек. Болмау. Негіз шамал қиындау екен. Жалғастырайық, жалғастырайық. Будь моей любимой, будь моей любимой, будь моей любимой. У меня нету другого пути. Будь моей любимой, будь моей любимой. Сүйгенім бол. Сүйгенім бол. Бәрекенді. Сүйгенім бол. Сүйгенім бол. Иә, тамаша. Өзім-ай. Біз еркелетпесек, өзін еркелете береді екен. Жалғастыра берейік, келесі. Казахская огромная земля и поет один черный бала. Черный бала енді біздің қара бала. Қара бала. Соны ғана аударасаған? Қазақтың кең даласы, қазақтың бір баласы. Тыңдап көрейік онда. Қазақтың кең даласы, қазақтың бір баласы, ән салады біл. Бәрекелді, келесен. Танцуй со мной, танцуй со мной, танцуй со мной. Биле. Мә, менмен биле. Менмен биле. Келесі. Кеттік. Где же ты, где? На земле, на солнце, на луне. По какому адресу, девушка, что приснилось мне? По какому адресу дейсіз ба? Не ғой? Көре қалейін әні. Қайдасың қайда, жерде күнде айда, қандай мекен жайда. Түсімдегі қыз. Тыңдап көрейік. Қайдасың қайда, жерде күнде айда, қандай мекен жайда. Келесен. Ты боишься, не можешь подойти, ты боишься. Если не можешь, зачем вешать лапши? Ты боишься, не можешь подойти, если не можешь, зачем вешать лапши? Лапши, дейді. Сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасаң, неге алдайсың? Лапша деген сөзі қай жерде? Келе алмасаң, неге алдайсың? Орысша лапша ғой. Нешен бешеш лапша, иә? Кеттік, келесісі. Жена брата, как насчет засвататься? Жена брата, жена брата, это жинге. Ой, жинге. Да, ой, жена брата. Ой, жинге. Ой, жена брата. Кәне? Ой, жинге. Бәрекелді, келесі. Әл көздерін жеткен жоқ па менің әнді жақсы тауып атқаныма? Сен күшті тауып атсын, сенімен әрмен қарай ойнағымыз кеп атын. Жалғастырайықшы. Ойнайықшы. Алақа. Ура. Ол мықты. Ал.
Кеттік жалғастырайық келесі. Что там? Что там, что там, сестренка? Что? Не... Что там? Что там? Что там, что там, сестренка? Жарайды, басқаша көрсетейін. Что там? А, былай бы. Что там? Что там, сестренка? Не волк. Что там? Не волк. Что там, сестренка? Эй, что там? Көзі өтті маған. Сен майлы тамақ жейсің ба? Мен диетада отырмын. Эй, шынарау, что там? Да, шынарау, деп шақырсам, шақпа үйіңнен. Өлеңдеген қойтаттың қазіргі өлең. Олардың жаңа хиті бар қой қазір зір. Ринат Зайтовтың жазған сөздері. Что там? Что там, что там, сестренка? Қойыңыз ашы осындай. Не бірінші десіп тұрмыз, сіздерге рахмет. Осындай жаңа әннің тұсауын кестіріңіздер. Қызықтаймыз бағдарламасын. Біз ағартушылықпен айналысамыз. Тыңдамаған әндеріңіз бар ма? Біз сізге барамыз. Қызықтаймыз. Жалғастырайық, келесі ән. Кеттік. Почему все лед, почему все лед? Может, вместе подождем, пока солнышко встает? Енді оны білім. Неге бәрі мұз? Неге бәрі мұз? И әдеттегідей. Неге бәрі мұз? Неге бәрі мұз? Сердце мое дыр-дыр-дыражит, звук драмбры звы-звы-звучит. Жүрегі менің дырылдейді, дырылдейді, дырыл-дырылдейді. Уй, дырыл-дырыл-дыр, дырыл-дыр. Бәрекелді, тыңдап көрейік. Кеттік. Он с тобой играется, играется осторожно. Он о других думает, думает осторожно. Ол сенімен ойнап жүр ғой, ойнап жүр ғой байқа. Тыңдап көрейік. Сенімен ойнап жүр, ойнап жүр байқа. Тағы бір ән. Женился я не холостой, теперь все позади. Үйлендім мен, бойдағы емеспін, артта елес күн. Бәрекелді, тыңдап көрейік. Және ең соңғы ән, выпьем за любовь, выпьем за любовь, друзья. Бұл орысша ән емес па? Жарайды, басқаша айтып көрейік. Выпьем за любовь, за любовь, друзья, друзья. Сол ма? Қана? Көтерейік қане достар, махаббат үшін. Қане? Көтерейік қане достар, махаббат үшін. Үзілген нәсі көмір. Тамаша, келеді, ерке есмақан. Барлығын тапты, ерке есмақан, қошеметтеріңіз. Барлығын тапты ме? Папасыным папасы. Ойнадық, күлдік, ал енді көрермендерге бізге сіз өзіңіздің керемет әніңізді сыйласаңыз. Әрине, хабар арнасына және жігіттер сіздерге қызықтаймыз ұжымына тек қана табыс тілеймін. Осындай керемет кештер таусылмасын. Бізбен бірге болыңыздар. Тілегінен тілегі. Қақай сипат кесетке. Қазір ән айтадың өзі. Қапалықтарыңыз сұйпаңызды. Қызықтай бағдарламасы ерке есмаға. Қайдасың, сен кімсің, жүрсің қайда? Алма
жоқ, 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 сен іздеймін, үміт үзбеймін. Анда барым жоқ, мында барым жоқ, жоқ, сен іздеймін, үміт үзбеймін. Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ, сен іздедім, үміт үзбедім. Ақтөбеде жоқ, жоқ, Шымқалада жоқ, жоқ, сен іздедім, үміт үзбедім. Таймсын ұжымы әдеттегідей қызықты-қызықты дүниелер дайындап қойған екен, эмоция жоғары деңгейде болды. Маған ұнады, сіздерге де ұнады деген ойдамын. Өткен бағдарламаларда сіздерге сөзбе-сөз айдарының түрлі нұсқаларын ұсынған болатынбыз. Ал осы жолы біз Дана Кентайдың «Кешірмейсің сен неге» әніне эксперимент жасадық. Яғни, әннің мәтіні бейне баяндағы әрекеттерге сай болса, қалай болар еді? Бірге тамашалайық. Мені байқап қойды.
жалғыз бен біз. Сен жайлы менде бар көп сұрақ, кетпеші қасымна сен жырақ. Қателеспе, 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 қателеспе. Ойымнан бір сәтке кетпейтін күндер, қолына еш нәрсе жетпейтін түндер. Мәңгі есте, мәңгі есте, мәңгі есте, мәңгі есте. Айтпашы бәрін жетеді болды, көңілім сағыныш мұңына толды. Есімім жатталып мәңгіге қалды, жүрегімде, жүрегімде. Айтпашы бәрін жетеді болды, көңілім сағыныш мұңына толды. Есімім жатталып бағдарламасы біз жалғастырамыз. Көңілді кеш, Қызық Таймс. Сахнада тағы бір керемет қонақтарымыз. Керемет қыздардан құралған топ. Аюми! Аюми! Қошеметтеріңіз. Немелегі о жақты тұрсына, бері келсеңдерші, мұна жақтымыз қобыз. Келіңіздер, келіңіздер. Шапалақтауды қаямайым, шапалақтауды қаямайым, қолдап отырайым, қолдап отырайым. Айуми. Шеттерінен әдемі, шеттерінен қызыл диванға өтіп кете беретін. Шеттерінен сұлу, шеттерінен әнші, шеттерінен бейші, әсел мен ағына сана екі қызды бірінші көріп тұрмыз. Сондықтан бүгін танысамыз. Қошеметтеріңіз. Аюми тобының жаңа құрамы. Жаңа құрам. Бұрын үшеу едіңдер, қазір төртеусіздер. Өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер. Сәлеметсіз бе? Менің атым Назым. Назым, Назым. Назым. Сәлем, Қызық Таймс. Менің атым Сандуғаш. Сандуғаш пен Назым, қошеметтеріңіз. Дауыстарын естіп қалыңыздар деген оймен өздері өздерін таныстырған болатын. Негізі сіздерге қоятын сұрағымыз, негізі бұл топқа қалай келдіңіз? Жалпы кастинг болды ма? Немесе таныс арқылы кіріп кетті ма бұл қыздар? Біреуі сіздің подружкаңыз, біреуі сіздің подружкаңыз жаңа. Қалай болды? Кастинг бойынша Сандуғаш пен Назым біздің топқа кірді. Қалайса мен кем бір 4-5 айдай кастинг болған шығар. Қаншама адам келді, қаншама заявка тастады. Сол енді бағы жанған осы екі қыздың, Назым мен Сандуғаш. Енді өздерінен кіші қыздар келді, жас қыздар келді деп мәз болып отқаны ғой енді.
Я безумище. Мудал. Безумно. Адаптация. Ну это какой-то тупорды. Я безумно. Инди какие-то здоровые. Меня утром спаю утром. А сил сяхта. Я. Баянда инди гель. Али инди гель утром. Негізінде, қыздар, сіз мінекі өздеріңіздің нұсқаларыңызды айттыңыздар, кастинг жөнінде дәл қазір Аюми тобына кастинг қалай өтті екен, дәл қазір экраннан тамашалайық. Біздің шағын скетч. Сіздер алдандыңыздар, бізде ештеңе жоқ, жалғастырамыз. Негіз айта кететін нәрсе... Біздің бағдарламаға Аюми тобы үнемі келіп тұрады, әрбір түсірілім сайын. Неге сіздер бірінші рет келіп отырсыздар, сондықтан премьераларыңыз құтты болсын. Сандуғаш пен Назымға қошеметтеріңіз. Рахмет. Осы топта ұзағынан болады деген ниеттеміз. Әмин. Жоқ, Назымның айтып отқан жолыны әмин десімен де көріп. Иә. Ақна сияқты. Точка дейін ғой. Қалай? Жәнім, сен әзілдемей ақ қойсай. Жүреді. Ән айтып жүре берсей. Бәрекелді, негізінде біздің байқағанымыз қанша жылдан бері сіздер біздің бағдарламаға келіп жүрсіздер. Біздің сіздерге айтқан дүниелеріміз, біздің сіздерге көрсеткен дүниелеріміз, білмеймін бір, болжам ретінде болашақта кәдімгі жүзеге асып кетіп жатыр да. Кәдімгідей біздің көріп келдігіміз бар екен. Біздің бағдарламаның, біздің сіздермен болған интервьюлардың осындай бір көріп келдік қасиеті бар екен. Сенбейсіздер ме? Дәл қазір экранға назар аударайық. Сонымен тексеріп көрейік. Таң атуда, күн батуда, ал келіндер жұмыстарын жасауда. Кеш ұйықта, тұр алтыда, енен тұрса, сәлемді сал ұмытпа. Кеуін тұрса, жайдайында, ең бастысы, орымал тақпасына. Қысқасы бұл видео сіздердің әндеріңізге негізінде пародия ретінде түсірілген болатын. Оның басты актерлері сіздер өздеріңіз болдыңыздар. Бұл видео келіндер туралы әзіл ән болған. Осы видео шыққаннан кейін бірден сіздердің топыңыздағы Айдана күйеуге тиіп кетті. Байқадыңыз ба? Яғни бағдарламаның осында көріп келдік қасиеті бар. Бұл бірақ басы ғана. Иә. Одан кейін біздің бір бағдарламада сіздермен сұхбаттасқан кезде біз сіздердің шаштарыңыздың түстері туралы айтқан болатынбыз. Оған да экранға назар аударайық. Қалай болған екен? 91 сияқты қызылға көкке бояу жүрген жоқ сізді. Былайша айтқанда блондинка дейді. Бірер уақыттан кейін қайта қалпына келетін сияқты. Сондықтан қадірменді жанкүйерлер, қадірменді көрермендер, тыңдармандар, менің ойымша бұл уақытша. Кішкене өссін, түсінеді, адам болады дегендей. Қошеметтеріңіз. Бүгінгі таңда Ақназдың шашын қараңыздар. Өсті, түсінді. Қарапайым өзің қара торы түске бояп алды. Қошеметтеріңіз. Демек, біздің бағдарламада болашақты жорамалдайды. Және де тағы да айта кететін нәрсе, осы топта керемет бір байсалды қыз бар. Салмақты қыз, көп сөйлемейді. Үнемі келген кезде үндемей отырады. Иә. Біз тіпті, сіздің осы біздің бағдарламаға қанша рет келгеннің ішінде, қанша рет сөйлегеніңізді есептеп алдық. Экранға назар аударайық. Сіз андай қарауыл, сторож. Сенімсіз қазақ шапты келіп. Ән жалпы альфонстар жайлы. Альфонстар, кредит қарызды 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 қарызды. Алталы қыздар қалдап кететін жігіттер жайлы. Үлкен мақалатқа қарамастан. Әселге қарап отырайық, Әселге. Жалпы клип енді сондай. Жалпы сізге ұнады ма? Әрине. Yes! Біреу. Біреу. Әрине, әрине. Байқасаңыздар, құрметті достар, Әселдің бүгін кештегі алғашқы сөзі. Әрине. Жалпы сол кештегі алғашқы сөзі. Жалпы бүгінгі таңға дейін алғашқы сөз болып келе жатыр осы сөз. Қошеметтеріңіз. Бұл байсалдылықтың, салмақтылықтың белгісі деп ойлаймын. Иә, бірақ көбісі, көптеген біздің көрермендер Аюми тобының ішінде Әсел қазақ тілін білмейді дейді. Біз қазір дәл сол комментарийді, дәл сол тұжырымды жоққа шығарамыз. Біз қазір
Аселге күрделі сұрақ қоямыз, ол бізге жауап береді. Дайынсыз ғой? Кеттік. Құнарлы сөзді құндағынан танып, ереуіл атқа ер салмаса да, егескеннің ерін үзген жігіттерді ұнатасыз ба? Иә, әрине. Көрдіңіздер ма? Әрине. Құрметті Әсел, ел дегенді еміреніп, жұрт дегенді жүгініп, трескеннің тізесін сындырып, белдескеннің белін сындырып, отан үшін қызмет етуге дайынсыз ба? Әрине. Әрине. Не деген сөз байлығы, құрмет достар, не деген байсалдылық, салмақтылық. Біледі, көрдіңіздер ма? Бәрекелді, Әселге қошеметтеріңіз. Рахмет. Негізінде Әсел қазақ тілін керемет 100% білесіз ғой? Білемін, бірақ мен қобалжып отырмын. Әрине, қошеметтеріңіз. Не деген қобалжу? Негізінде, құрмет достар, бұның барлығы қалжың дегенмен Әсел шынымен де қазақ тілін толыққанды жақсы біледі, 100%-ға біледі. Дұрыс қой, е? Иә, әрине. Дәлел. Бәрекелді, құрмет достар, мінекі осындай қысқадан ұсқа көңілді интервьюіміз өз соңына жетіп қалды. Сіздермен бірге үнемі осылай көрісіп тұруға біз әрдайым дайынбыз. Қыздар, премьераларыңыз құтты болсын. Біздің бағдарламада сіздерді үнемі көріп тұрамыз деген үміттеміз. Сіздерге тек қана табыс тілейміз. Алуаға сәлем. Рахмет. Негізі біздің ойымызша осы қызық таймс ең қызықты бағдарлама деп айтсақ болады. Енді Аюми Тобынан біздерге творчестволық табыс тілейміз, идеяларыңыз ешқашан бітпесін. Осы еліміздің ең қызықты, ең күлкілі бағдарлама болып қала беріңіздер. Сонымен құрметті достар, біздің бағдарлама жалғасады. Көңілді кеш, қызық таймс, және де еліміздің ең дарынды, ең талантты әнші, биші, күйші балапандар десек те болады. Қарсы алыңыздар, Рензо! Рензо таба, бүгін бізді қалай таңдырмақ, бағымыз бірге. Топа! Мен бағана сақнан сұртына амандасбағам, сондықтан қош келдіңдер жігіттер, біздің бағдарламаға сіздердің қошеметтеріңіз бе әрине. Иә, жігіттер, бірден айта кетейік, бірден көзге ұратын сұрақ, мынау не тұр, мынау не? Не мынау? Соны айтам да. Не тұр, мынау Жанболат, не тұр? Нәрмен? Стиль еді, стиль. Не анау, басқа жігіті жоқ па? Стил. Стил. Негізі сіздердің топтарыңыздың стилистігім сонда? Бізде стилге жауап беретін мына жігіт. Стилге жауап беретін мен е? Өзіңнің жұмысыңдан өзің сөзіңіз жігіт айтасыздар. Типа есен. Топта мені тыңдайтын тек Жанболат пен Асқар ғана. Ержан түк қатысы жоқ. Қараш, қараш, стилист. Өзі әдемі киініп алғанда, мыналар бес пантовый қылып қойғанда. Стилистің жұмысы сол ғой сонда. Ержанды вообще жек көремін, содан кейін. Мен идея не бар, соны кесе аламын да, келесі аламын. Қалайсыңдар жігіттерді? Ағаң футболкасын кесе алдың ба? Иә, Батыр ағаңдікі. Батыр ағамдікі дейді. Батыр ағаңдікін анау кию керек қой. Жарайсыңдар жігіттер, бұның бәрі әзіл. Әрине, Рензо тобы менің ойымша еліміздегі өзіндік бағыты бар, өзіндік стилі бар, ерекше топ, сондықтан қалай киінсеңдер де өздеріңіз білесіздер. Өз обалдарыңыз өздеріңізге. Жалпы құрметті Рензо тобы, өткен бағдарламада өздерін білесіндер, біз былайша айтқанда дедовщина жайлы әңгімелескен болатынбыз. Жалпы үлкендермен, өздерінен жоғары тұрған ағаларыммен, немесе інілеріммен, қарындастарыммен қалай қарым қатынастасыңдар қазіргі таңда? Өзгерді ма бір нәрсе? Өзгерді негізі, біраз нәрсе өзгерді. Мысалы, айта кететін нәрсе, өткен жолы жігіттер бізді үнемі ыдыс жуғызып, пол жуғызып қояды деген. Иә. Ұлдары болсын, қыздары болсын, қазір қалай? Қазір деген енді дедовщинаны біз көрсететін болдық оларға. Қалайша өзгерді? Қандай деңгейде өзгерді? Асқар жауап беріп жүр. Міне, дедовщина деген бұл осы жерден басталады.
Жай бұл алып келе деген лақтыра сала деген бар. Бәрі өзгерді. Лично өзімізге жауап береміз. Асқа жауап бер. Енді стилист қо. Енді Аюмиді біз білетіндей жаңа екі мүше келеді. Екі мүше қосылды. Парақ-парақ. Қаз енді соларды жұмсаймыз. Аха. Әсіресе бойы кішірек Назым деген бір қыз бар. Бойы кішірек Назым. Сол бәрін істейді қазір. Ыдыс шуат. Сенің қасың тұрсың, мен де кішірек болып тұрмын бұл жерде. Жалғыз Назым емес. Ыдыс шуат, пол жуат, жалпы қазіргі таңда өздерінде үлкен сезім жүрсіңдер. Кішкене болса да әсерін тигізді. Дегенмен есте қалды ғой, көкіректе қалды ғой анау. Қатыгездік деген, әділетсіздік деген. Пол жуып қою. Әсіресе Аюбидің қыздары оларға әбден кәдімгідей үлкендік көрсетеді деген ғой. Сондықтан дәл қазір жігіттер өш алуға мүмкіндік бар. Шынмен жүгіріп барып бір нәрсе істеп, пол жығызу анау-мынау емес. Дәл қазір енді былайша айтқанда шығармашылық тұрғыдан өштеріңізді алуға болады. Дәл қазір, құрметті достар, біздің қызық таймс бағдарламасының сөзбе сөз айдарында Рензо тобы өздерінің әріптестері Аюми тобына пародия жасайды. Толық импровизация, құрметті достар. Толық импровизация. Жалпы шарттармен түсіндіріп өтейін. Аюмидің әні қосылады. Сіздер толығымен бүкіл партияларын, іс-қимылдарын, кім-кім болатын бөлісіп алып, Аюмиді бірме-бір көрсетулеріңіз керек. Яғни Аюмидегі қыздарға пародия жасауларыңыз керек. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Мен Ақнас. Баяғыдан біліп едім. Мен баяғыда подозревать еткенмін сен сондай екен. Кім-кім болады? Сен Ақназ болдың. Асел Сандуғаш. Өзіңе бұйырып тұрған. Кім? Атын болды. Атын ұмытып қалды. Мен Назым болам. Назым болам. Бол. Ендеше, құрметті достар, Рензо тобының орындауында Аюми тобына пародия. Көрейік! Жаңа ұстайсам қау, күлкі аңсам, қайла, қатқым қатқым,
Браво! Не деген керемет пародия. Мінекей баладан бер қыздар көріп отыр. Не дейсіздер? Не дейміз енді, биді түк білмейді. Рахмет. Енді. Болды ма? Сонымен Ақнас, сіздің роліңізді кім сомдады? Жанболат көрсетті мені. Жанболат. Жанболатқа қошеметтеріңіз. Нет, басында Асқар мен Назым деп айтты, Жанболат мен Ақназбын деді. Ага. Жанболатқа таласып отыр ғой. Бірақ бұлар өлең айтқан кезде партияларды ауыстырып жіберді. Ауыстырып жіберді. Күшті болды. Жанболат мені де әдемі жүреді екен енді. Былай. Көңілден шықты ма? Иә, әрине. Әсіресе қай жері? Бәрекелді. Қошеметтеріңіз Жанболатқа. Әсел ханым. Әсел, біз білеміз, сіз қазақша білесіз, бірақ камера алдында қобалжисыз. Бірақ... Сізге кім ұнады? Сізге кім ұнады? Маған Ержан ұнады. Несімен? Қай қимылымен? Ол өте әдемі. Біз өмірдегі отношенияларымды айтып отқан жоқ біз. Қазір пародия бойынша. Билеген жерде қай жер ұнады? Билеген кезде қай қимылы, қай ысқымылы? Мен Сандуғаштың ролін ойнадым ғой мына жақта. Әселдің қасы жоқ. Бірақ сонда да сен деп тұр ғой. Негізі өздерінің арақатынастарды бұлай айтып отыр ғой деймін. Жалғастыра береміз ғой деймін. Достар, құрметтеріңіз. Әсел, сізге кімнің пародиясы ұнады? Кешір Есет, сен маған ұнаған жоқсың. Сен Ренза топынан кетесің. Айымедан. Қалжың. Жоқ, мен Әселдің маған нешін нет тұрғанын айтып білемін. Ол кешеден бері маған ренжіп жүр. Өйткені кеше ренжіп қойғам оны. Сен мені де ренжіттің одан да. Маған да, менен де кешірім сұра. Сахнада тұрып. Біз бәріміз шығып кетейік та сіздер мына жерде әңгімелесіп алсыңдар. Әңгімелесіп алсыңдар. Әсел, Ақназ, кешіріңдер. Сен маған ұнадың. Жоқ. Есет. Иә. Построй свою любовь. Бәрекелді. Келесі Назым. Сізді көрсеткен адам баласы. Жоқ, Оскар өте қызық болған мынау. Бірақ менен жаман билейді екен. Сіз одан мықты билейсіз ғой. Иә. Сені күшті билеу қайда? Менсінбей қалдыңыз ба? Қалжыңдаймын. Жоқ, қызық болған. Ол да ренжіп жүр маған негізінде. Немене бір-бірін ренжіп. Соңғы бір ай ренжітіп жүрмін ба? Не істеп ренжітіп жүрсің? Жау ғой, Асқар, көрмей қалай береді Назым. Мышқ кете беремін, байқамаймын, басып кетемін. Боп тұрады ондай. Және Сандуғаш ханым сізге? Тек қана қайырмасы керемет болды барлық балаларда. Қалғаны онша емес. Қалғаны... Біттіңдер ғой, жігіттер. Ертең Алуаға жетейін деп тұр ғой мынау. Негізі қыздар мына жерде бұлатшықтарын шығарып жатырды. Сендер мына жерде еңбектеніп кәдімгідей қыздарды көрсетіп жатсыңдар. Тер төгіп жатсыңдар. Тер төгіп жатсыңдар, көңілдерін көтергілерің келіп жатыр. Кешірім сұрап жатсыңдар, мыналар бағалап жатқан жоқ па? Сөйтеді өздері. Өйткені ол... Өздері істеп көрмей ме? Иә, қызық болатын еді. А? Ендеше Аюми тобы Рензо тобына пародия жасасын. Мықты болсаңдар көріңдер. Кеттік, орналасамыз. Жүріңіздер. Жүріңдер. Орналсаңыз, толық импровизация. Сіздер анда жайғасыңыздар. Сонымен құрметті достар, дәл қазір сіздердің алдарыңызға импровизация. Аюми тобы Рензо тобына пародия жасайды. Бірақ бастамас бұрын біліп алайық. Анықтап алайық. Кімнің ролін сомдайды? Сонымен Ақназ. Ақназ кім? Мен Есетті көрсететін болдым. Мхм. Әсел? Мен Асқармын. Аха. Мен Жанбо. Аха. Мен Ержанмын. Түсінікті. Бірден бөліп алған. Ендеше бірден бастап кетеміз бе? Кеттік, қошеметтеріңізбен, құрметті достар. Сахнада Рензо тобы. Рензо тобы, кеттік. Рензо. Yeah. Салқын жанарың келді бойыма, мазалып тұрсын енді алдымда. Тоқтата алмаймын мен бұл сезімді, қиялымнан жаралған.
болсаң да өзіңдегі жалынмен сен еліктірген жалған саған еліп келер арман болып елестен кетті торғандай дәл қолымда кеттің бірсе де алысқа түсінген басың ба жоқ па көз алдымда артымнан қалған із ғана сеземін басым жақында жаңа оттар жанды аспанымда қалды өткен өмірім артымда арбаған келдеген сөздеріңді ұмыта алмаспын мен бұл жалғанда өзіңдегі жалынмен сен еліктірген жалғанса еліктірген арман болып елестен кеткен көз алдымда артымнан қалған із ғана сеземін басың жақ келді, құрметті достар. Бәрі келді. Не деген керемет пародия. Қыздар мына жерге отырғызып қойды, не істеп жатыр десем, сөйтсеп кәдімгідей клиптерін көрсетіп жатыр ғой бұлар. Сен машинаның ішінде ана қыздың рөлін сомдап тұрсың ғой сен. Мен соны түсінбей жатырмын ғой. Не істеу керек деп. Мен қайдан білемін, не орындық шығарып қойды деп қоймын. Оны тасып, ары бері әкеп мен. Ерке бұландыға қошеметтеріңіз мінекей. Қалай құрмет көрермендер? Ендеше жігіттерден сұрап көрейік. Қалай ұнады ма? Назымның Жанболаттың мына нәрсесін көрсе. Осы нәрсеге қатты күлдіңіздер. Бұл не? Бұл кей-поп бағытындағы әншілердің бүйтіп жүрек деген нәрсе да. Жүрек бізде ма? Иә. Жанболат кей-попты жақсы көреді да, сол себепті ол бүйтіп фанаттарына сый жүрек деген нәрсе. Менің ойымша ол жүрек емес, Ерке бұл. Ол тиын тебен бар ма деген? Бұрадан ақша беш. Клип арқылы жіберіп жатыр да. Бірақ жүрекпен сұрайды. Иә. Қошеметтеріңіз. Есет, саған ше? Маған енді жақсы өтті деп айтайықшы. Күшті болды. Шынымен әсіресе Назым. Назым Истосын мынау деген жеңесі қатты өтті. А, мынау жүрек. А, мынау жүрек. Мынау демек ақша ғой. Иә, сол өте әдемі кетті. Назым мықты орындап шықты өзінің несін. Керемет рөл. Бәрекелді. Ендеше құрметті достар, сіздерді сахна төріне шақырамыз. Қане жүріңіздер. Келіңіздер. Қошеметтеріңіз, құрметті достар, сахна төрінде. Рензо тобы. Аюми. Ендеше, дәл қазір былайша айтқанда дауыс берейік. Кімдікі жақсы болды?
Рензо Тоба. Және Аюми Тоба. Бұл сайыста женіске жеткен, өздеріңіз көріп отырсыздар, Марат пен Еркебұлан. Құрметті достар, құрметті Рензо тобы, Аюми тобы, сіздерге үлкен алғысымызды айтамыз. Yeah. Бірліктеріңіз осындай бекем болсын әрдайым. Негізі сіздерді шақырғандығымыз бекер емес, себебі сіздер Алуа Қонарованың продюсерлік орталығының белді мүшелерісіздер, сондықтан бір-біріңізбен араласасыздар, әзілдеріңізді көтересіздер. Сондықтан бүгінгі бір-біріңізге жасаған пародияларыңыз сәтті шықты деп ойлаймын. Ал бұл сайыста түбіне келетін болсақ, ешкім жеңілген жоқ, ешкім жеңген жоқ. Менің ойымша, бұл жерде достық жеңді. Рензо және Аюми Қазақстан жобасында. Рензо және Аюми, құрметті достар. Табылдайды күн ұясына қонғанда оның мені табылдайды етеді санамда бір орында тұра алмаймын дірілдететін әуін сезгенде тоқтауды да ойламаймын я оның не қажеті бар маған деп толқын бойында жіберіп алма ойыңды бөлмей тек оны келді уақыты шектеуден болса тоқтамай қимыл жасап ұшқы шашырататын маған асығып барасың қайда ясына қонғанда қызықтың бәрі алда қадам бас қорықпа қанқыштарлыққа толды қолды жоғары көтеріп қимылда тоқтай алмайсың енді болды болды мені сезінбе оны сен толқын бойында жіберіп алма ойыңды бөлме тек оны тыңда келді уақыты кетуден болса тоқтамай қимыл жасап ұшқы шашырататын маған We're gonna do a party tonight. We're gonna do it big. I'm the big baby. Yeah. So are you ready for this? So let's go get 'em. Yep. Осымен құрметті достар, қызықтаймыз бағдарламасы өз мәресіне жетті. Келесі аптада дәл осы жерде кездескенше. Yeah. Сіздермен әдеттегідей бірде болған Марат Оралғазин, Мұртабек Еркебұлан және Заратуштра бэнд тобы. Біз бір аптаға үйге барып қайтайық.
сіздер бізді күтігіздер, экранның алдында күтігіздер. Біз міндет түрде қайтып келеміз. Келес апта, дәл осы уақытта, өделескен уақытта, өделескен арнада. Хабар арнасында хабарласқанша. Давай, Альбина!